Hey, сәлем достар, Сенбіргі мен ұлған қалам, бүгін біз достар хардкор әлемді жалғастыратын боламыз. Я, достар, білем, көптен түсірген жоқпын хардкор әлемді. Мына жол достар, мен хардкор әлемге оралғым келіп тұр, өйткені мен дейтін достар шын айтсам, көп деген заттар жасаған жоқпын шын айтсам хардкор әлемде. Бүгін дейтін достар, біз дейтін осы хардкор әлемге жақсы етіп тұрып кірісетін боламыз. Мен достар, көріп тұрғандарыңызды өз дейтін андай нерсі қойған болатынмын. Зачаровальный стол. В общем, енді бізге, короче, осы айналасына кітаптар қою керек. Ол кітаптарды қою үшін әрине бізге тростниктер керек. Көріп тұрғандарыңызды мен тростниктерді былай шамалы егіп қойған болатынмын. Олардың өскенін күттім. Міне біршама өсіп қалыпты олар. И сонымен қатар мен біршама сиырларды өлтірген болатынмын, біршама тауықтарды өлтірген болатынмын. Короче, сіздерге де хардкор әлем күткен болсаңыздар, лайктарыңызды басып, арнаға жазылыңдар, жазылмаған болсаңыздар. Так, давайте біз мына жұмыртқаларды бәрін жинап алайық. Так, қараңыздар, тауықтар азайып қалды, көрдіңіздер ме? Алдыңғы сиырда просто толып тұр еді, олар дейтін кәдімгідей қазір көріп тұрғандарыңыздай азайды. Давайте біздің опа, итімізге тамақтың берейік. И енді қазір біз дейтін не істейміз? Так, бізде тростник бар, да? Так, тростниктен бізге қазір дейтін не жасау керек? Тростниктен бізге бірінші әрине қағаз жасау керек. Давайте, достар, сразу қағаз жасап алайық. Да, бізде, достар, неше қағаз пайда болды? 12 қағаз, да? Тек қана 15 қағаз пайда болды. Меніңше, бұда тоже нормальный сияқты. Енді, ой, блин, не істеу керек? Так, енді бізге, достар, кітап жасау керек. Кітап, міне, о, міне, кітап, кітапқа бізде керекті заттың барлығы бар жалпы негізі. Да, 10 кожаны мында қоямыз. 9, так, неше кітап жасай алады екенбіз біз? Так, та 4 кітап жасадық. Так, 5 кітап. Все, 5 кітап. 7 кітап, короче, достар, вообще бізде, достар, 7 кітап шықты. Так, енді біз дейтін книжный полка жасаймыз әрине, достар. Так, книжный полкаға шын айтсам, достар, мен тек біреуін жасай аламын ба не сонда книжный полканың? Или екеуін ба? Екеуін жасай аламын тек қана. Блин, бұл әрине достар өкінішті, мен екі книжный полка дейтін ешқайда жетпейді ол достар. Ну ал ете жақсы қойып шайық онда. Так, қалай қоятын еді? Так, былай қоямыз. Ой, болды ол. Кстати, еще бізге лазурит керек қой. Менде лазурит бармай айтпақшы, лазурит менде болу керек. Мен кіше өзімнің киркамды зачаровать етіп алғым келіп тұр. Удачаға. Так, лазурит бар ғой. Лай, лазурит менде бар екен. Так, лазуритті давайте достар мына жерге қойып қояйық. Жайлап. Мә, кеш болып қалыпты. Давайте, достар, ұйықтап алайық. Все, ұйықтап алдық. Қазір бірінші күніміз өтті. Қазір біз дейтін орманға барып шамалы ағаш жинау керек біз. Өйткені бізге бана көрдіңіздер ғой. Мен неге екен, неге менде ағаш жетпей тұр, түсінбеймін сол. Менде ағаш көп шығар деп ойласам, бір ағаш ондай көп емес екен менде. Айтпақшы достар, менде бір лайфхак бар криперден. Егер де сіздерде крипер шабылайтын болса, резко осылай шитті лақтырсаңыз болады. И сол кезде сіздерде вроде урон кетпеу керек. Егер де мен қателеспесем, мен видеолардан көрдім, просто мен ойлап едім щит дейтін криперден қорғамайтын шығар деп, а оказывается щит дейтін криперден қорғайды екен. Так что келесіде бізге крипер шабылайтын болса, мен сразу щитпен осылай тіреп қаламын. Білетін шығарсыздар, хардкорда вообще өліп керек емес екен, сол себепті кішкене сақ болайық. Ал достар, тағы да бір книжный полка жасадық. Иә, бұл достар негізі аз шын айтсам, жетпейді бұл дейтін зачаровальный столға, бұл дейтін өте аз болады деп ойлаймын мен. Давайте лазуритті қойық мында и кирканы қойып барайық. 8-ші уровеньге дейін прокачка жасай аламыз, бірақ менің ойымша достар керек емес сияқты 8-ші уровеньге качать етіп. Сол себепті мен дейтін до конца күтемін. Біріншіден достар, мен 30-ші уровень болғанын күтемін. Ал екіншіден кітаптар толтырып тастау керек мына жерге, шамалы толтырып тастау керек тағы да. Бізге әрине достар тростниктер керек болады. Тростниктер, блин, азайып қалыпты. Давайте достар тростник жинап берейік басқа жақтардан. Басқа жақтарда тростниктер болу керек. Или, кстати, достар, давайте ауылға барып келейік. Ауылда кітаптар жоқ па екен? Мен соны дұрыс тексерген жоқпын, айтпақшы, сол тексеріп келеміз. Ауылға барып келеміз. Ауылдан қазір кітаптарды қарап келеміз. Бәлкім сол жақта бар кітаптар. Так, қараңыздар достар, мына жерде мен тростник көріп тұрмын. Давайте осы тростникті жинап алайын. Кішкентай тростник болса да все равно керек бізге. Ну давай сразу екеуін алайын. Тамаша боламыз. Ал міне достар, ауылға келдік. Қазір осы ауылдан қарайтын боламыз. Бірақ достар, менің ойымша бұл ауылда жоқ сияқты кітаптар. Мен есімде бар, бұл кітапта мен жеті кітап байқаған жоқпын. Бірақ сонда да мен тексеріп шығайын деп шештім. Бәлкім кітаптар мына жерде бар шығар, мен просто көрмей алған бармын, дұрыс. Так, мына үйлерде қандай үйде болатын еді кітаптар? Так, андай үйлерде болады, мындай үйлерде болмайды ол кітап дейтін. Андай үлкен үйлерде болады, короче, мен білемін қандай үлкен екен. Қазір давайте достар тексеріп шығайық. Міне, мына үйде болу керек кітап, егер де мен қателеспесем, осындай үйлерде болу керек. Ал давай іздейік ал. Так, білейм, мында кітаптар жоқ екен. Ой бу, мына жақта кітаптар жоқ екен. Мында кітаптар жоқ екен, иә. Өкінішті. Так, ну қалай саудаласады екен?
Не болса да, достар, бізге походу кітаптарды өзіміз жасау керек болатын сияқты соған қарағанда. Жақсы, мен қарсы емеспін. Короче, достар, онда біз қайтан үйге баратырмыз. Қазір біз дейтін онда тростикті өзіміз өскенін күтетін боламыз, сонда бірақ олар өсіп болмайтын болды. Блин, сонда не, бүгінгі серіде мен зачаровать талмайын ба не? Мылтықтарымды, то мылтық деппін ғой, нелерімді, қаруымды, банағана, инструменттерімді, короче. Блин, а тростниктер я. Дайын емес әзірше, тек үшеу бар менде тек қана. Так, бір не жасалатын шығармыз тек қана. Так, үшеу дайын. Так, бір кітап жасадық. Екі кітап пайда болды менде тек қана. Жақсы достар, онда мен дейтін тростник жинауға кеттім. Бәлкім тростник іздеп қайтармын хотя бы. Өзімнің тростниктерім өскенше басқа жақтың тростниктерін қарап келейін енді. Так, достар, мен мына жерден новый портал тауып алдым. А, бұл портал мен есімде бар, айтпақшы, мен осы жақтан шығатын болдым ғой, естеріңде бар ма? Я, бұл портал есімде бар менің. Так, о, тростник көріп тұр мені жақта. Ура. О, қараңыздар, қаншама тростник бар мына жерде. Так, давайте бәрін алайық. Опа, все, біршама тростник жинап алдық. 8 штугын. Так, давайте астымен ала берейікші, пофиг. Полеумен маған қатты керек емес, мына жақта өскендері олардың. Ал енді давайте өзіміздің үйімізге түсейік. Былай секіруді қою керек маған. А то өліп қалармын бір күн өсіп секіріп-секіріп жүріп. Так, менде неше тростник бар? О, міне біреу өсіпті мына жерде. Керемет. Ал давайте достар. Так, неше кітап жасадым? 6 кітап жасадым. Базар жоқ. 6 кітап болса, значит, біз дейтін. Так, нешеуін жасай аламыз? 2-ден жасай аламыз біз. Так, о, жақсы ол. Тағы да бір 2 не жасайтын болдық қой. 2. Тағы да 2 книжный полка дайын болды. Бұл әрине достар, керемет. Так, мына жерге қоямыз тағы да біреуін. Так, мына жерге қоямыз. Все, қараңыздар, енді более эффективно болады енді. Шын айтсам, даже жартысын зачаровать етіп тастауға болады. Мысалы, давайте железін зачаровать етіп тастаймыз ба или кирканы ма? Жоқ, давайте пока күтеміз бе или. Кирканы көрейікші, ал нешінші уровеньға? 9-шы уровеньге дейін прокачка жасап тастауға болады. Бірақ, ладно, мен до конца күтемін, достар. До конца күтемін, полка бәрі біткенше дейін. Сосын біз зачаровать етеміз. Давайте алмазын емес, давайте онда басқасын зачаровать дейік. Мысалы, тот же самый алмазный меч, а ту железный меч зачаровать это все вот. И опытом говорит, вот жах, сейчас нет пис. Все, без железный меч то не вар, опыт пар, зачарование вар. А ладно, достар, мне жена холспен, давайте моптар дуэль прик. Бержаман, достар, был железный меч уже сынуа трендарине, бр, выкончится. Бра, еще нет пис. Так, зомбилар. Хайдасындар. Зомби, да, у нас не стрим, бля, хаяхта же гейн был митром, ладно. А, мне достар, зомби. Так, оп, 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 оп. Так, курикал, без колста. Ох, город зерме. Эш, удар дам ультрапцат зомби, да? Баларине, достар, кермит. Ух ты, блин. Ханчем урон гет тминин. Базар жоп. Все, болды. Бур, помой траны, китик, ползерден. Да или жизнь, шкин, кутельсен. Все, жизнь көтерілді, енді өлтіре беру керек. Жақындап керек емес екен қатты. Все, зомби өлді. Иә, достар, жақсы деп зачаровать етіп тастап біз қылышымызды. Бұл әрине керемет. Давайте кішкене сиырлар тоже өлтірейік, достар, өйткені бізге кожа керек болады. Сор, кешіріңдер, братандар, бірақ сіздердің маған жүндер, нелерің керек, терілерің керек. Так, зомбиді өлтіреміз осылай. Так, оп! О, тростниктер өсіп қалыпты. Давайте сандыққа заттар салып тастайықшы, мында симай жатыр кейбір заттар уже. Все, давайте ұйықтайық. Давайте, достар, біздің бронямызды зачаровать тастайықшы. Железный бронямызды. Ничего, керек болады деп ойлаймын все равно. Так, 9-шы уровеньға. Так, енді. Так, давайте поножи. Поножиді зачаровать тастайық. 8-шы уровеньға. Окей. Шлемді зачаровать тастайық. Тоже 8-шы уровеньға. Және әрине ботинки 11-шы уровеньға. Керемет. Все, достар. Бізде толық сет зачарованный. Меч те тоже зачарованный. Кирканы әлі зачаровать етпеймін алмазный, потому что мен дейтін бірінші жерден 30-шы уровень жасау керек бізге қайтадан. И және бізге мына толықтай кітаптардың бәрін толтыру керек. Оны толтыру тоже, достар, көріп тұрғандарыңызды оңай емес. Барынша келесі серияға дайындап қоюға тырысамын онда.
келесістері бастаған кезде бізде уже мына стол дайын тұрады и біз дейтін уже алмазный кирка, алмазды броняларды барынша зачаровать етуге тырысатын боламыз. Жақсы сыр, онда мен осымен аяқтаймын. Сіздермен бірге ондалған қалам, сіздерге ұнаған шығар деген ойдамын. Бұл бөлім көбінесе зачарованиемен байланысты болды. Бүгінгі бөлім, я достар, бүгін іште салған жоқпыз, ештеңе жасаған жоқпыз. Көбінесе білмеймін, қызықты болды ма, қызықты болмады ма, в общем комментарий жазып кетіңдер. Сіздермен бірге ондалған қалам, айтқандай, екінші жерде айтып отырмын, бұл жерде үшінші жерде айтып отырмын. Короче, давайте достар, сәттілік, сау болыңыздар.